сәлем достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар айсара қуаныштан жарылардай болып үйге асыға кірді аттап пұттап өз бөлмесіне жетті де есігін жауып арқасын сүйеп ұзақ тұрды көзінде қуаныш езуінде күлкі толқып тұр өзінен бір курс жоғары оқитын ақан есімді жігітті сырттай ұнататын бірақ тіс жарып айтқан емес тіпті сездірмегенде университетте көрсе де жатақханада көрсе де салқын амандасып басын изеп өтетін бөлмеге келген соң айнаға қараса екі бетінің оты шығып қызарып кететін жанында бір бөлмеде бірге тұратын құрбылары да байқамайтын бүгін сол жігіт айсараны киноға шақырды жарайды деп қалай бірден келіскенін өзі де түсінбей қалды жүрегі атша тулап дүрсілдеп барады. қуанышқа орай бүгін болмеде жалғыз өзі екен қыздар демалысқа туыстарының үйіне кеткен айсара бұл жолы үйіне бармады әр барып келуіне біраз қаражат кетеді. оған шәкіртақысын құртқанша оны жинап ауылға салып жібергенім дұрыс деп шешкен туғын енді кешкісін не киемін деген сұрақ мазалап тұр шифонерін ашты кілең ескі құсқы киімдер Сәнен қалған оқуға киетін бір түсті классика киімдер әйтеуір ақтарып жүріп анасы тігіп берген қызыл гүлді көйлегін тауып алды неге екенін қайдам айсара осы көйлекті көп кие алмады тек бір рет қана құрбысының туған күніне киді мұны кисе барлығының назарын аударамын ба деп қысылады бүгін сол көйлекті кигісі келді дайындалып жүргенде тез ақ кешкі уақыт таяп қалды бөлмесінің есігі қағылды қазір деп жүре сөйлеп есікті ташты, қарсы алдында курстасы тұр сен бүгін бір кездесуге бармақшы екенсің ғой ақан деген жігітпен бағана көргенмін сыртта асығып үйіме кетіп барам айсараға айта салшы ренжімесін деді деп көздері жымыңдап күліп тұр а мен жарайды ендеше рахмет и тоқта сұлу қыз ақыры киініп дайын отыр екенсіз менімен саябаққа қыдырып қайтуға қалай қарайсыз жоқ рахмет деді көңілсіз ойнап айтам кәдімгідей көңіл күйің түсіп кетті ғой сенің жоқ мен жай ойнап айтам деймін төменде сені күтіп тұр рас па иә мен әзілдеген едім қазір барамын деді қайтадан бетіне қан жүгіріп сырт киімін киіп төменге түсті есіктің алдында ақан өзін күтіп тұр екен қолында үш тал шоқ гүлі бар деп қарап тұр екеуі амандасты да жігіт қызға гүлін ұсынды ары қарай сыртқы есікке беттеді айсараның күні бүгін керемет өтті бүкіл бір күннің нүктесін осы кинодағы екі сағат қойып берді көздері деп, ұялшақтап төменге қарай береді ал ақан тынбай салды сабырлы жігіт артық ауыз әңгімесі жоқ бұлар кинодан шығып қаланы жаяу аралады бірге отырып кешкі ас ішті жатақхана жабылатын уақытта келді қоштасып бөлмесіне кірді айсара бүгін ұйықтамаса керек бақыттан бас айналып төсегіне киімшең құлай кетті ақанды ойлап ұзақ жатты киімін де ауыстырған жоқ сол күйі көзі ілініп тәтті қиялы түске ілесіп берді ертеңіне бірақ оянған ол қыздар келіп қалар деп тез тез киімін ауыстырып жуынып таңғасын ішті әлі қуаныштан есеңгіреп жүр осылай уақыт өтіп жатты күн өткен сайын ақан менің айсараның арасы тым жақындап барады қыз жігіт болып жүргеніне де бір жылға жуықтады сөз байласып үйленетіндерін де шешіп қойды осы жылы ақан оқуын аяқтайды жұмысы дайын сол үшін осы жылы үйленейік дегенге айсара көнер емес келесі жылы оқуын тәмамдап дипломын алады сол кезде ғана тұрмысқа шығамын деп қасарысып тұрып алды армандаған күнде келіп айсара дипломын қолына алды ата анасы келген ауылдан барлығы бірге қуанышты атап өтті бір оқпен еке қоянды атпақшы болып ата анасымен ақанды таныстырды ақан сол мезетте ақайсараға үйленгісі келетінін айтып ата анасынан рұқсат сұрады үйлену оңай шаруа емес ата анаң үйімізге келсін деп айсараның әкесі бірден рұқсат бере салмай құда түсіп келуін айтты айсара қалада қалып жұмыс жасағысы келіп еді әкесі ауылға алып кетті әкесінің сөзінен асалмай үнсіз бірге ілесіп кете барды ақанмен телефонда сөйлесіп тұрамыз деп қоштасты айсара кеткен соң ақанның мазасы кетіп қолы тірлікке бармай қайта қайта қоңырау шалып айсараға тыныштық бермейтін болды айсара да ақанға әбден үйреніп қалған бірақ ата анасының алдында сөйлесуге ұялшақтап көбіне тұтқаны көтермейді ақан көп өтпей айсараның үйіне құда түсіп келді екеуінің де қуаныштарында шек жоқ бақыттан бастар айналып дастархан басында бір біріне көзінің астымен қарап күлімдеп қояды қыз айттырып келген қонақтар кешке дейін отырды тойдың күнін белгілеп бәрін келісіп ұзатылып баратын болды көптен күткен той да жетті қазақи нақышта әдемі қосетек көйлек киген айсара одан сайын құлпырып шыға келді өрілген шашын алдына түсіріп сызылғанда сұлудың өзі болды оның тәтті қылықтарына тесіле қараған ақан өзгеден қызғанып қызғыштай қорыды сен қыз мына қимылыңмен жалғыз мен емес жұрттың бәрін естен тандырасың деді құлағына сыбырлап не бопты оған мен кінәлі емеспін ғой деп қалжыңдаған болашақ келіншегі сықылықтай күлді екеуінің сыбырласып тұрғанын анадайдан көріп тұрған айсараның сіңлісі жансұлу қастарына келді Ой, ее ой, әпкем сызылып жездем сыбырлап не айтып жатырсыздар деді жездесінің иығынан әлсіз жұдырықтап кел балдыс мына әпкеңді айтам да сонша сұлу боларсың ба деп жатырмын иә сұлулықты үйіп төгіп алды маған да қалдырса болады ғой жоға сен де сұлусың мұндай балдыз тек менде ғана бар деді ақан күліп осылай әңгіме етіп тұрғанда той басталды дүркіреп өткен ұзату тойы ақанның үйіне барып беташарға ұласты оның ертеңіне үлкен үйлену тойы белгіленген болатын не бәрі үш күн ішінде қызды ұзатып алып келіп құдалық болып келінің бетін ашып үйлену тойын да өткізіп алды шаршаулары шығып үф деп шүкірлігін айтып демалуда тойдың қызықтарын айту таусылар емес дастархан басында да жинала қалса тойдың қызықтарын еске түсіріп бір күліп алады айсараның келіндік өмірі басталып та кетті жаңа үй жаңа ортаға үйрену сіңісе алу оңай емес әрине бірақ қыз деген жат жұрттық деп бекер айтпайды бойжете бастағанынан ақ олар саналы түрде үйреніседі мемен дайын болады сол айсара көп қинала қойған жоқ оның үстіне асты үстіне түсіп отырған күйеу мен енесі бар көп өтпей жаңа ортаға сіңісіп үйренісіп кетті ата енесін сыйлап шәйін беріп жағдайын жасап отырады ақан үйдің үлкені артында тағы інілері болғандықтан айсара екеуі қара шаңырақта ата ененің қолында бір жылдай тұрды сосын ақанның жұмысына байланысты алматыға көшіп бөлек шықты алматыға келген соң айсара да жұмысқа тұрды екеулеп жұмыс жасады жұмыс істегеніне бес шест ай болғанда айсара аяғы ауырлап кейін декретке шықты көп өтпей тәп тәтті сүйкімді қызды өмірге әкелді екеуінің бақытты күндері жалғаса берді қыздарының тәтті мен қылығына тоймай ақан кейде жұмысқа да барғысы келмейді ондай кезде айсара сүйреп жүріп есіктен шығарады бол енді кешігесің бола қойшы папасы сәл жатайыншы қызымның жанында кішкентай ғана кешке дейін қызымды сағынамын ғой мен деп қиылады кешке келгенде өзің жаныңа алып жатасың бопты ал енді жұмысыңа бар деп қуғандай қылып есіктен шығарып жібереді кешке асығып келіп баяғы әдетіне басады қызының жанына жатып алып өзімен өзі сөйлеп жатады кішкентай қолдарынан ұстап сүйеді ақан отбасымен өте бақытты еді ата анасы да келіп тұрады қайын жұрты да келіп кетеді өмірлері бір сарында өтіп жатты бір күні айсара азық түлік алуға базарға шықты ақанға демалыс болғандықтан қызымен бірге үйде қалған болатын есіктің қоңырауы шырылдады ақан айсара екен деп кілтіңді ұмыттың ба деп күлімсіреп есікті ашып еді қарсы алдында балдызы тұр ішкеімшең жүрген ақан сасқалақтап кіре бер балдыз кел төрлет деді де жатын бөлмеге зып берді тез тез киініп қонақ бөлмеге өтті балдызы кішкентай жиенін көтеріп орындықта отыр екен ұялып жүріп хал жағдай сұрасты ауыл ел аман ба үйдегілер қалай өзіңнің жағдайың дұрыс па бәрі жақсы үйдегілер тегіс аман есен сәлем деп жіберді мен осында алматыға оқуға түстім әпкеме айтып едім ғой сізге айтпады ма а жақсы болған екен ол жағын естімедім солай біз де студент атандық арман қуып алматыға келдім дұрыс жасадың мұнда мүмкіндік көп болашақ мамандығына да жеке өміріңе де біз әпкең екеуміз осында оқып жүріп таныстық емес пе иә деді күлімсіреп балдызы ақан шай қойып дастархан жайды екеуі шәй ішіп оны мұны сөз етіп отырғанда үйге айсара келді сіңілісін көріп қуанып кетті бетінен сүйіп құшақтап жіберер емес жаным менің бауырым қашан келдің неге бүгін келетініңді ескертпедің жақсылап күтіп алар едім жақын арада барам дедім ғой өткен жолы сөйлескенде тіпті жездеме де айтпапсыз Иә айтам деп жүредім ұмытып кетіппін Айтпаған күнде де жездең сені үйге кіргізбей қояр демісің жаным ау сонда да деймін да папа мамалар қалай деп аузы жабылмай сіңлісін сұрақтың астына алды ақан екеуін оңаша қалдырып жолдастарымен карта ойнап қайтамын деп шығып кетті айсара кішкентай қызын бесігіне бөледі де кешкі астың қамына кірісті ет салайын десем кеш боп барады ертең асайын бүгін жеңіл желпі жасасам ренжімейсің ба деп сұрады сіңлісінен палау істеп ақан келмей тұрып екеуі тамақтанып алды әңгімелері аяқталар емес тым кеш болып кеткенін білмей де қалды айсара сіңлісіне қонақ бөлмеге төсек салып берді де өз бөлмесіне барды ақан қызын құшақтаған күйі ұйықтап кетіпті төсекке қисайғаны сол еді көзі ілініп бұлыңғыр сағымның артынан еріп ары қарай түске ұласып ұйықтап кетті ертеңіне ақан ерте тұрып жұмысқа кетті кеше кеш жатты ғой деп айсараны оятпады аяғының ұшымен жүріп жуынып киініп сыртқа шығып терең демалды апалы сіңілер таң ата жатқандықтан түске таяу бірақ оянды қызын емізу үшін айсара амал жоқ оянды ондай проблемасы жоқ жансұлу боса түк сезбей ұйықтады осында екі үш күн болып универмен сөйлесуге кетті ақыры арманы орындалып оқуға қабылданды бәрінен де оған айсара қатты қуанды себебі сіңлісі жанымда көмекші болатын болды деді айсара қанша өтініш жасағанымен жансұлу да осында тұруды іштей қалағанымен ата анасы қарсы болып жатақханадан орын алды әпкеңнің отбасына араласпа бөлек өз өміріңді сүр барып тұрасың ғой сағынғаныңда бірақ жиі жиі бара берме деп анасы тыып тастады түлей мам неге өйтесіз жалғыз сіңілім болса жаныма жалау болатын болды деп едім қуанышымды артық көрдіңіз деді телефонда айсара анасына ренжіп қызым сендерге не жақсы болса соны айтамын мен ренжіме деді өктем үнмен әңгіме осымен аяқталды айсара тағы бірдеңе десе анасынан сөз еститінін сезді не керек жансұлу жатақханада тұрды жатақхана аты ғана болмаса екі күннің бірінде ақанның үйінде көбіне жиенін сылтауратып сағындым деп келе береді алғашында бәрі жақсы еді тіпті жездесі де қуана күтіп алатын соңғы кездері жансұлудың жүріс тұрысы өзгеріп бара жатты оны алғаш болып байқаған жездесі еді көбіне екеуі есік алдына кездесіп қалады ақан жұмыстан келер уақытта жансұлу да әпкесінің үйіне шығады сабағы түсте аяқталғанымен жатақханада әбден ұйқысын қандырып кешке жездесінің үйге қайтатын уақытын күтеді кеш болар кезде сыланып сипанып барын киіп бетін әрлеп жатақханадан шығады егер ерте келіп қалса үйге кірмей көп қабатты үйлердің алдындағы ойын алаңындағы орындықтардың бірінде отырып күтеді анадай жерден жездесінің қарасын көрген соң түк болмаған адамдай қазір келдім үйге кіргелі жатыр едім деп жездесімен әңгімелесіп тұрып қалады басында расымен сеніп жүрген ақан уақыт өте келе ойлана бастады неге үнемі мен келерде келет? сабағы түсте аяқталмаймы түстен бері келіп әпкесіне көмектессе болады ғой үнемі кешке келет. менімен бірге кіреді бір түрлі екен көрген жұрттан да қымсынатын болдық қой деп ойлады ішінен бірақ айсараға айтса шу шығып кете ме деп үндемей жүр болмашы нәрсені айтып жанжал тудырмайын деп үнсіз жүре берді осындай күндердің бірінде ол жұмыстан келе жатып тағы да балдызын көрді жансұлу сабағың түсте аяқталса неге түсте келмейсің әпкеңнің де тірлігіне қолғабыс болар едің мен жатақханада жазуларым бар ғой жезде соларды жазамын а дұрыс екен деп жоғары қабатқа көтерілу үшін лифтке мінді жездесінен көзін алмай қараған балдызы әр қимылын бақылауда сезіп тұрған ақан ыңғайсызданып ары бері бұрыла берді сондайда уақытта өтпей кетеді ғой ыңғайсызданғаны соншалық маңдайынан суық тер бұрғы ете қалды есік ашылса қашып шығардай жыртқыш аңға ұқсап амалсыз тар қапасқа шыдап бағады ақан бірақ сыр білдірмеді біріншіден айтқанымен айсара оған өлсе де сенбейді деп ойлады екіншіден мүмкін мен қате ойлап жүрген шығармын барлығы жай ғана соқтық па екен не де болса әліптің артын бағайын мүмкін сонда түйін шешілер деді ішінен ақан мен жансылу үйге кірді бір қызығы жансулы үйге келсе мүлде басқа адам айналады жездесін тіпті елемейді де жаңа ғана сүзле қарап күлімдеп ерке қылықтарымен бұраңдаған жансулы мүлде жоқ секілді осыған таң қалатын ақан бұл мәселенің бірден бір жолы жансулудың өзімен ашық сөйлесу деп ойлады ертеңіне таңертең ерте кеуі бірге шығады аялдамаға дейін бірге барып ары қарай жолдары екі айырылды ашық сөйлесуге дәті бармай тағы да үнсіз қалды осылай күндер жалғаса берді ақан балдызынан алыстау жүретін болды тіпті көргісі де келмейді бір күні ақан мен айсара жинаған ақшаларына өз еңбектерімен тапқан тиындарына көлік алды су жаңа болмаса да жақсы жүріп тұрған жеңіл көлік екеуінің де қуанышында шек жоқ бір екі күннен соң ауыл аймақты шақырып құран оқытты қайын жұрты да келді қонақтардың аяғы басылып келім кетім шерілгенде уф тем алды ақан кешкісін қаланы аралап қайтайық деп айсара шаршап отырмын деп бармады есесіне жансұлу сумаң ете қалды жезден қыдыртып қайтатын шығар мені деді күліп амалсыз басын изеген жездесі сыртқа шықты артынан еріп жансұлу келе жатыр магазинге кіріп шығайыншы деді сызылып ақан үндемеді іштей балдызының қылықтары жүйкесін тоздырып келеді қайда барамыз білмеймін негізі айсара да келуі керек еді айсара мен қызымды алып шығамын деп ойлап едім әпкемнің келгісі келмесе мен кінәлімін бе мен қинап шығармай қойғандай бұртиып келесіз ғой жоқ олай емес жарайды ендеше ашылып сөйлеп отырсаңызшы не айтам сенімен ашылып сөйлесу керек еді бірдеді қабағы қатулы күйде иә айта беріңіз соңғы кезде мүлдем өзгеріп жүрсің мақсатың не мақсатым бақытты болу деді шімірікпестен ендеше кім кедергі кедергілер көп мысалы әпкем ашып айтсаңшы әпкеңнің не қатысы бар ой қойыңызшы кеттік қаттырақ айдаңызшы көлікті түнгі қаланы қызықтайын екі үш көшені аралады да ақан ұйқым келді деп қайтуға асықты үйге келген соң демаламын деп бөлмесіне кіріп кетті жансұлу соңғы кезде әпкесін ұнатпай дұр сөйлемей жүргенін айсара да байқаған Жансулу, шәй ішеміз бе мен ішпеймін ұйқым кеп тұр маған серп болсаңшы күйеуіңізге айтсаңшы, менде неңіз бар жансұлу саған не болып жүр мен сөйлесем кірпідей жиырлып қалатының не осы мен ба қойыңызшы болмайтын нәрсе айтпай рас қой баяғыдай әпке деп жанымда жүрмейсің менен қашасың сөйлесем дұр жауап бермейсің не болып жүр саған оқуыңда проблема бар ма әлде жеке өміріңде маған айтсаңшы жаным ештеңе болып жүрген жоқ шаршадым деп қонақ бөлмеге кетті асханада дастархан басында жалғыз қалған айсара біраз ойланып отырды бірақ ештеңе ойлай алар емес сіңілісіне не болып жүргенін түсіне алмады жансұлу ертеңіне ерте тұрып жинала бастады тез тез киініп боянып әпке жездем жұмысқа бара жатып мен ала кетсінші жездең бүгін жұмысқа бармайды неге демал салған үйде демаламын деді ойланып қалған жансұлу менің де сабаққа барғым кеп тұрған жоқ реферат жазуым керек еді аяқтай алмадым бүгін точно сұрайды Қойш, мен бармаймын оның не жаным сабақтан қалмасаңшы деген әпкесін тыңдамады да ойында ештеңе жок айсара жансұлу жездең оянса тамағын берші мен айшаны прививкасына апарып келемін жарайды деді жымыңдап сіңлісі әпкесін шығарып салды да ақырын жездесінің жатын бөлмесіне барды есік жабық тұр ашып қарап еді жездесі теріс қарап ұйықтап жатыр екен ақырын барды да жанына жайғасты біраз жатты да жездесінің қолынан ұстады жаным айша жылап қалмасын иә деді де ұйқысырап балдызын айсара деп ойлап құшақтай алды үнсіз жата берген балдызы іштей сылқ сылқ күледі біраз жатты да жездесін құшақтады осы кезде есіктің ашылғаны білінді әпкесінің келгенін білсе де үнсіз жата берді айсара үйге кіріп бірінші асханаға кірді үйдің іші тым тырыс әлі ұйқыдан тұрмаған ба деп ойлады қызын көтеріп бөлмесіне қарай аяңдады есіктің тұтқасын ұстағаны сол еді іштен есік ашылды жансұлу шығып келе жатыр жансұлу мұнда неғып жүрсің зарядчигіңізді іздеп едім таппадым аа сөмкемде қалған шығар жездең әлі ұйықтап жатырма деді еш арам ойламаган әпкесі иә ұйқысы қатты ау ештеңе сезер емес деп бұрылып жымия бір қарады да шығып кетті жаным әлі ұйықтап жатырсың ба тұрсаңшы түс ауып кетті ғой сен қайдан келдің деді ұйқысын ашалмай күйеуі таңертең айшаны прививкаға алып кеткем енді келдім очереди көп сонда деп ойланып тұрды да үндемеді не болды ештеңе түс көрдім бе мүмкін сен жанымда жаттың ғой жаңа ғана жоқ мен қазір келдім келсем жансұлу осында екен шегімді іздепті деді киімін ауыстырып жатып бірдеңені сезген ақан асханаға барды жансұлу отыр екен сенбе менің бөлмемде жатқан деді ашуланып тек бөлмеңізде емес төсегіңізде деді күлімдеп балдызэ сенің есің жайында емес нең бар менде осы өзіңіз құшақтап жібермедіңіз ғой Өшірініңді неге кіресің мен сені айсара деп ойладым қойыңызшы жезде өп үлкенсіз дап дардай болып адам ажырата алмаймын дегеніңіз не әпкеме айтайын қазір кімге сенер екен ал әпкең төсегіме неге жаттың десеші не деп жауап бересің зарячик алуға барып едім өзі жабысты деймін деді міз бақпастан сен қандай адамсың өзі жоғал менің үйімнен осы кезде айсара есіктен кіре алмай аяғына дейін тыңдап тұрды жансұлу сен неге былай жасайсың мен ақанға сенемін сенің соңғы кезде мені жақтырмай өз үйімде өзіме алара қарап жүргеніңді сезбеді деймісің ақан дұрыс айтады енді келмегенің дұрыс жатақханаға ағай деді қатқыл үнмен ашуланып орнынан тұрған жансұлу сендер бәрібір бақытты бола алмайсыңдар жездеме сен лайық емессің оны бағаламайсың егер мен жездеме тұрмысқа шыққанда бетіне шапалақпен сарт еткізген айсара сіңілісінің заттарын өзі жинай бастады бәсе неге келгіштеп кетті деймін үйімізге ақанмен бірге келіп бірге кеткін келет. сен аурусың ауылға бар оқытылып емдел мамаға хабарласып айтамын қазір ой білгеніңізді істеңіз жаным кешірші рас айтамын мен ұйқылы ояу сен деп ойлаппын білем ақан соңғы кезде жансұлудың өзгеріп жүргенін байқағанмын саған айтуға бат алмай жүр ол көптен бері менің қыр соңыма түсіп алды бір екі рет ашық да дұрыстап сөйлеспейді саған айтса маған сенбейсің де ойладым қанша дегенмен бауырың ғой садаға кетсін ондай бауыр менің болмаса да ертең басқа біреудің отбасын ойрандайды ол тоқтату керек мамаға айтып жанын шығартамын оның деді ашуланып қалшы, қалшы етіп жарайды қойшы енді өзіңді бас саған рахмет егер басқа біреу болғанда өзі жабысып тұрған қызға білгенін жасар еді сенің адал болғаның үшін жақсы көрем деді иығына басын сүйеп көңілдері орнына түсіп біраз уақыт өткен соң айсара үйіне хабарласты ақан айтпа десе де тыңдамады ақан душта кезде мамасымен сөйлесіп болған жайттың бәрін айтты үнсіз тыңдаған анасы еш жауап айта алмады себебі қызының мінезін білетін сол үшін басында ақан мен жансұлудың үйінде тұруға қарсы болып еді ауылда да бір екі рет жоғары оқып жүргенде осындай жағдай болған еді әкесіне айтпай тігісін жатқызып тезірек қалаға жіберуге асыққан болатын енді қалаға жібергеніне өкініп отыр әкесіне айтып бір қорқытып алмасақ мына қыздан бәрі шығады деді соңында анасы білмеймін бірдеңе етіңіздер бірақ менің үйіме енді жоламасын деді де тұтқаны қоя салды біраз күннен соң анасы хабарласып ауылға келуін сұрады жансұлуды ұзататын болдық деді айсара түсінбей қайта қайта сұрады өткен жолы анасы айсарадан болған жайтты естіген соң тездетіп тұрмысқа беріп құртайын мүмкін сонда мінезі өзгерер деп ойлап өзінен үлкендеу жігітпен таныстырыпты ақыр аяғы осылай тойға ұласыпты телефонда тыңдап тұрған айсара мам тойды жақсы өткізіп алыңыздар мен бара алмаймын ақан да бармайды бақытты болсын деді қой қызым қайтесің енді өзін да мінезін туа алмайды екенмін амалым жоқ әлі жас мүмкін бір екі балалы болса басылар сіңілің ғой келіп бақыт тілеп кет жарайды тек сіз үшін барамын деді де ауылға жинала бастады ақанның бармайтыны белгіледі сүйреп апарсаң да бармайды ол өткендегі жағдайдан соң деп ойлады айсара айтқанындай ақан үзілді кесілді бас тартты айсара ғана барып бақытын тартып алмақшы болған сіңлісіне бақыт тілеп ішінен жақсы жаққа өзгерсе екен деп дұға тілеп үйіне қайтты қазақша контентті қолдай арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік